Баршаларыңызға ассалаумағалейкум. Киви пайдасы туралы ақпарат аласыз. Видеоны соңына дейін көріңіз. Сіз естіп білмеген ақпараттар бар. Киви бұл тек дәмді ғана емес, сонымен қатар денсаулығымызға керек нағыз пайдалы жеміс. Бұл жеміс киви құсының құрметіне осылай аталған. Витаминдер қоймасы орта пішінді 2 киви С витаминінің тәуліктік нормасын 230-ға өтейді. Бұнда апельсинге қарағанда дәрумен мөлшері 2 есе көп. Ал С витамині иммундық жүйені ынталандырады, стресске және жасқа байланысты процестерге қарсы тұруға көмектеседі. Сонымен қатар С витамині темірдің жақсы сіңірілуіне және жаралардың жылдам жазылуына ықпал етеді. Сондай-ақ киви құрамында холестеринді төмендететін және адамның иммунитетін нығайтатын әлеуетті антиоксидант дәруменнің бірегей майсыз формасы бар. Құрамында серотонин көп. Киви жемісінде серотониннің өте көп болуы бұл жемісті ас қорыту және жүрек тамыр жүйесі үшін өте пайдалы етеді. Серотонин есте сақтау қабілетін, көңіл күйді жақсартады және ақпарат қабылдауды ынталандырып, тәбетті қалыпқа келтіреді. Сонымен қатар серотонин тез және ауыртпалықсыз оянуға ықпал ете отырып, ұйқыны сапалы және сандық түрде жақсартады. Құрамында магний мен калий бар. 2 кивиде шамамен 30 мың магний бар, ал бұл жүйке мен бұлшықеттердің жұмыс істеуі үшін маңызды зат. Сондай-ақ киви калийге бай, онда калий мөлшері бананға қарағанда 2 есе көп. Ал кивиді үнемі тұтыну қан қысымын реттейді, инсульт және бүйрекке тас жиналу қаупін төмендетеді. Сондай-ақ остеопороз бен жүрек қан тамырлары ауруларының алдын алуға көмектеседі. Таңғы аста 1 киви жеу қанды сұйылтатын аспирин секілді тиімді. Сонымен қатар кивиді тұтынғанда жанама әсерлер болмайды және ол әлдеқайда пайдалы. Тыныс алу үшін пайдалы зерттеулер көрсеткендей, кивидің құрамында С витамині болғандықтан ол тыныс алу органдарындағы ауыртпалықты жеңілдетіп, қырылдаудан, жөтелден және демігуден арылтады. Көру қабілетін жақсартады. Кивидің құрамында жасқа байланысты болатын көру қабілетінен айырылуға жол бермейтін фитохимиялық лютеин бар. Лютеин сондай-ақ көзімізді еркін радикалдардың зиянды әсерінен қорғайды. Адам ағзасы лютеинді өздігінен синтездей алмайды, сондықтан оны тек тағаммен ғана ала аламыз. Сондай-ақ кивидің құрамында зеаксантин бар, ал ол заттың жетіспеушілігі көру қабілетіне кері әсер етеді. Киви туралы көбісі біле бермейтін деректер. Киви жемісінің құрамындағы флавоноидтер мен каротиноидтердің онкоциногендік әсері бар екені дәлелденді. Олар дымқыны тотықтанудан қорғайды және рак клеткаларының пайда болуына жол бермейді. Кивиді өз денсаулығы мен сымбатына назар аударатындай жақсы бағалайды. Оның құрамында калория аз және май жоқ. Дегенмен киви ас қорыту жүйесінің қалыпты жұмыс істеуі үшін қажетті талшықтарға бай. Сонымен бірге киви жүкті әйелдер үшін қажетті жеміс. Оның құрамында жатырдағы қан жасушаларын өндіруге қажетті фолий қышқылы өте көп. Бұл экзотикалық жеміс еркектерге пайдалы. Кивидегі амин қышқылдардың аргинині импотенцияны емдеу мен алдын алуда қолданылады. Киви жеудің оң пайдалы себебі антиоксидантты күшейту. Киви антиоксиданттарға бай, олар қатерлі ісік немесе қабыну сияқты проблемаларға әкелуі мүмкін жасушаларға зиян келтіретін бос радикалдардан қорғайды. Киви С витаминінің ең жақсы көздерінің бірі. Шын мәнінде көптеген зерттеулер жемістердің кез келген түрінен ең жоғары концентрацияға ие екенін анықтады. С витаминінің жеткілікті мөлшерін тұтынудың денсаулыққа пайдасы көп. Оның ішінде қатерлі ісік немесе астма сияқты аурулардан қорғану және иммундық жүйені жалпы жақсарту. Ұзақ мерзімді перспективада С витаминін жеткілікті мөлшерде тұтыну жалпы өлім қаупін азайтады және теңдестірілген және салауатты өмір салтының кепілі болып табылады. Қорғанысы киви жемісінің антиоксиданттардың бай комбинациясы, оның ішінде С дәрумені мен бета-каротиноны адам жасушаларындағы дымқыны оттегінің әсерінен қорғау үшін қоректік заттардың тамаша көзі болып табылады. Зерттеушілер адам дымқыны зақымданудан жақсы қорғайтын қосылыстарды нақты анықтай алмаса да, олар осы мақсатқа сәйкес келетін жемістерді, соның ішінде кивиді де анықтай алды.
Италияда 6 мен 7 жас аралығындағы қатысушылармен жүргізілген зерттеу кивиді тұтыну мен респираторлық денсаулық мәселелері арасында байланыстың бар екенін растады. Оның ішінде жөтел мен ысқырықты азайту, басқа белгілермен қатар. Талшық көзі талшық, дұрыс тамақтанудың маңызды элементтерінің бірі. Ол көптеген ас қорыту мақсаттарына қызмет етеді, мысалы холестерин деңгейін төмендету, тоқ ішек пен ас қорыту жүйесінің басқа бөліктерінен токсиндерді байланыстыру және жою, тоқ ішек ісігі, тіпті жүрек ауруы сияқты аурулардың алдын алу. Бұл сонымен қатар іш қатудың алдын алуға және емдеуге көмектеседі. Артықшылықтары тек ас қорыту жүйесімен шектелмейді. Талшықты жеткілікті мөлшерде қабылдау қант диабетімен ауыратын науқастардың қандағы қант деңгейін бақылауға да ықпал етуі мүмкін. Сонымен қатар зерттеушілер кивидің калийдің бай көзі екенін растады. Бұл сіздің денсаулығыңыз бен табиғи процестеріңіз үшін маңызды минерал. Респираторлық аурулардың төмендеуі кивидің денсаулыққа қатысты ең танымал артықшылықтарының бірі демікпемен байланысты тыныс алу белгілерінен, оның ішінде сырыл, жөтел және қабынудан қорғайтын қорғаныс. Thorак жариялаған зерттеуде Италияда 6-7 жас аралығындағы 18 мың баланың тыныс алу аурулары 44-ға аз екені анықталды, егер олар аптасына 5-7 порция киви жесе. Кивиді емдеуге болатын кейбір белгілерге ентігу, мұрынның ағуы және қатты сырылдар жатады. Зерттеу сонымен қатар аптасына 1-2 порция киви тұтынатын балалар да кейбір артықшылықтарды көрді деген қорытындыға келді. Жүрек қан тамырларының күшеюі кивиді үнемі тұтыну көптеген жүрек қан тамырлары аурулары мен белгілеріне қарсы тиімді болуы мүмкін. Сонымен бірге қан ұйқыштарының пайда болу қаупін азайтады. Сонымен қатар қандағы майдың шамадан тыс жиналуын азайтады. Киви құрамында жүрек аурулары қаупін азайту үшін бірге әрекет ететін қуатты дәрумендер мен минералдар бар. Дәрумені, полифенолдар мен калий киви жемістерінде кездесетін сау компоненттердің бірнешеуі. Бір зерттеу көрсеткендей, күніне 2-3 киви тұтынатын адамдарда қан ұйқышының пайда болу қаупі 18 төмен. Олар сондай-ақ киви тұтынбағаны туралы хабарлаған адамдармен салыстырғанда жүрек өнімділігінің жоғарылауын және жүрек қан тамырлық қорғанысын жақсартты. Макулярлы дегенерацияның төмендеуі сәбіз, жеу көздің сау болуына ықпал ететіні белгілі. Күніне 3 немесе одан да көп жеміс жеу көру қабілетіне одан да пайдалы болуы мүмкін екендігі белгісіз. Офтальмология мұрағатында жарияланған зерттеуде 111,000-нан астам ерлер мен әйелдердің мәліметтері көрсеткендей, тәулігіне жоғарыда көрсетілген мөлшерде жеміс жегендердің көру қабілетінің жоғалу ықтималдығы 36-ға төмен, тек 1-5 порциядан аз тұтынатындарға қарағанда. Жемістің 3 порциясы көп мөлшерде болып көрінуі мүмкін, бірақ киви бұл таңғы астың әр түрлі нұсқалармен оңай біріктірілетін дәруменге толы жемістің тамаша үлгісі. Тамақтану оңай және дәмді кивидің ең жақсы қасиеттерінің бірі олардың икемділігі. Оларды әр түрлі және қымбатшылықпен. Мысалы, сіз оларды таңғы асқа немесе түскі асқа пайдалы және тәтті негіз ретінде пайдалана аласыз. Сіз кивиді шпинат немесе қырыққабат сияқты басқа жасылмен біріктіре аласыз және банан немесе алма сияқты басқа жемістерді қоса аласыз. Киви жемісті салаттар немесе басқа жасыл тағамдар сияқты басқа тағамдарға қосылуы мүмкін. Әрине, кивиді тұтынудың ең оңай және ыңғайлы тәсілі оларды тазалап кесу. Сіз оны екіге бөліп, етін қасықпен алып тастай аласыз. Мыстың керемет көзі кивидің көптеген артықшылықтарының бірі, оның жоғары концентрациясы. Бұл сіздің денеңіздің дұрыс жұмыс істеуіне көмектесетін негізгі минерал. Сіздің денеңізде мыс мөлшері аз болғандықтан құрамында киви сияқты көптеген тағамдарды алу маңызды. Мыстың маңызды функцияларының бірі күшті тіндерді құру, қан көлемін реттеу және жасушаларыңызда энергия өндіру. Зерттеулер көрсеткендей, қазіргі уақытта адамдардың көпшілігі мысты жеткілікті мөлшерде тұтынбайды және оның салдары адамдардың денсаулығына зиян тигізуі мүмкін. Бақытымызға орай,
Киви – болмыстың пайдалы мөлшерін тұтынудың тамаша тәсілі. В6 дәрумені В6 бұл ұмытылған дәрумендердің бірі. Сіздің денеңіздің дұрыс жұмыс істеуіне маңызды болғанына қарамастан, сіз бұл туралы жиі естімейсіз. Сіздің денеңіздегі маңызды процестердің бірі нейротрансмиттерлерді құру 6 витаминінің көмегінсіз мүмкін емес еді. Бұл сонымен қатар мидың дамуына әсер етті. Бұл сізге дұрыс шешім қабылдауға және миыңызды зияннан қорғауға көмектесті. Ақырында ол сіздің көңіл күйіңізге тікелей жауап беретін гормондардың шығарылуын реттейді, мысалы серотонин мен норепинефрин. Киви В6 витаминнің жоғары концентрациясын ұсынатын жалғыз жемістердің бірі болғандықтан, бұл жемісті диетаның құрамына енгізу маңызды. Дәрінің көптігі С витамині де, К дәрумені де кивидің құрамында көп кездеседі. С витамині дененің барлық бөліктеріндегі тіндердің өсуі мен қалпына келуі үшін қажет. Ол сонымен қатар теріні, сіңірлерді, байламдар мен қан тамырларын жасау үшін қолданылатын маңызды ақуызды қалыптастыру үшін қолданылады. Сонымен қатар ол жараларды емдейді және тыртық тінін қалыптастырады және иммундық жүйенің маңызды құрамдас бөлігі болып табылады. Барлығы 100 грамм кивидің құрамында С дәрумені қажеттілігінің 154 бар. Өз кезегінде К дәрумені қан ұйығышына көмектеседі, көп қан кетудің алдын алады. Бақытымызға орай, киви К витаминінің тамаша көзі болып табылады. Өз денсаулығын жақсы күтетін, өз өмірін жақсы жаққа қарай өзгерткісі келетін адам болғыңыз келсе, арнаға тіркеліңіз. Өміріңізге пайдалы видеоны басқа адамдар да көрсін десеңіз, біздің еңбегімізді бағалап, лайк басып жақындарыңызға таратсаңыз, біз қуанышты болар едік. Көп рахмет.